Армысыздар достар, менің есімім Нұрбол Өнерхан, азаматтық белсендімін. 9 мамырға қатысты өзімнің қысқаша ойымды айтып өткім келіп отыр. Себебі 9 мамыр күні Қазақстанда жеңіс күні болып белгіленген. Ұлы Отан соғысы, фашистерді жеңген күн дейді. Иә, фашистік Германия мемлекетінің КСРО-ға шабуыл жасаған рас. Біздің әскерлер қатысып, біздің жеңіске жеткеніміз де рас. Бірақ бұл ешқандай да Ұлы Отан соғысы емес. Негізі кез келген диктаторлық жүйенің өмір сүруінің басты себептерінің бірі пропаганданың күшті жүруі және миллиондаған азаматтардың осындай пропагандаға алдануы. Яғни бұл жалған ақпарат. Мысалы, қазіргі күнде Ресейдің Украинаға шабуылы Ресей тарапынан арнайы әскери операция деп аталды. Ал Біріккен Ұлттар ұйымы оны Ресейді басқыншы мемлекет деп таныды. Сондықтан да бұл пропаганда. Ал Ұлы Отан соғысының пропаганда екенін түсіну үшін шынайы тарихты білу керек. Мен тарихшы ретінде қысқаша тарихын айтып өткім келіп отыр. 1939 жылы екі диктатор, Сталин мен Гитлер, дос болған болатын. Олар өзара тарихта Риббентроп-Молотов келісімі деп аталатын келісімшарт жасады. Осы келісімшарттың құпия протоколы болатын. Ол бойынша Шығыс Европа жері бөліске салынды. Польшаның батыс бөлігі Германияға, шығыс бөлігі КСРО-ға тиесілі болды. 1 қыркүйек 1939 жылы Гитлер Польшаның батыс бөлігіне басып кіріп, Польшаның батысын жаулап алады. 17 қыркүйек 1939 жылы КСРО-ның әскері Польшаның шығысына басып кіріп, жаулап алады. Сөйтіп, Сталин мен Гитлер екінші дүниежүзілік соғыстың басталуына тікелей себепкер болған диктаторлар және миллиондаған адамдардың өмірін жалмаған зұлмат соғысты бастады. Кейін КСРО Финляндияға шабуыл жасап, ол мемлекет қайсарлықпен шайқасып, бірақ Финляндияның бір бөлігін КСРО жаулап алады. Латвия, Литва, Эстония елдерін КСРО мемлекеті басып алады. Ол мемлекеттерде 1944 жылдан 1991 жылға дейін кезең КСРО-ның оккупациялық кезең деп тарихтарында жазылған. Себебі олар шындық айтудан қорықпайды. Сондықтан мен Алға Қазақстан оппозициялық партиясының челленджін қолдаймын. 9 мамыр ешқандай да жеңіс емес. 9 мамыр біздің Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова, Бауыржан Момышұлы сияқты біздің Сталин саясатының құрбаны болған, осы соғыстың құрбаны болған азаматтарды еске алу күні, аза тұту күні.